Ассалаумағалейкум, құрметті ұлы дала перзенттері. Бүгін баршамызшын ерекше күн, тағылым мен тәлім мол іш-шаран басында аман есен кезескерімізге қуаныштымыз. Сонымен бірге осы бүгінгі шара еліміздің ынтымағын жарастырып, бірлігін күшейте беруде үлкен шара болып өтетініне сенім білдірген өңір басшысы Қырымбек Елеуұлы Көшербаевтың ыстық ықыласын қабыл алыңыздар. Біз мың өліп мың тірілген ұрпақ, ұлттың ұрпағы ретінде тарих бетінен жойылмай келе жатқанымыздың бірден бір негізі бүгінгі шарамызға себепкер болып жатқан осындай тарихи тұлғалардың рухының жаңғырып отыруының себебі деп біз еркін сенім түрде айта аламыз. Ежелден елім деген ерлерін, бахадүр батырлары мен билерін, даңқты дала қаһармандарын қастерлеп ардақ тұтқан халықпыз. Бұл төл тарихымыздан тағылым алу, ел бірлігін қамтамасыз ету, ертеңгі болашағымыздың баянды болуы үшін аса қажет ұлттық құндылығымыз. Бірлігі жеткен ел озады, бірлігі кеткен ел тозады деген халқымыздың дана сөзі бар. Сол заманда халқымызды үнемі ынтымақ бірлікке үйістіріп, ел билігі жолында бар білімін, күш қайратын сарп еткен бүгінгі тарих тұлғалардың қатарында мына Кетбұға бабамыз, Төлегетай бабамыз, Қылышты бабамыз бар. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында біздің бабаларымыз ғасырлар бойы ұшқан құстың қанаты талып, жүгірген аңның тұяғы тозатын ұланғайыр аумақты ғана қорғаған жоқ. Олар ұлттың болашағын, келер ұрпағын бізді қорғады. Сан сараптан сұқтанған жат жұртқа ата мекеннің қарыс қадамында бермей ұрпағына мирас етті деген болатын. Солардың бірі бүгінгі біздің шарамызды басымызды қосып отырған Төлегетай, Қылышты ата және Кетбұға бабаларымыз. Олар тек қана белгілі бір рудың немесе өңірдің ғана намысын жыртып елін қорғаған жоқ. Ол бүкіл қазақ еліне тұтқа бола білген тұлғалар ретінде біз ешқашан ұмытпаймыз. Біздің ұлттық болмысымыз рухты осындай адамдар арқылы жаңғырып отырады. Ахмет Байтұрсыновтың рухты адам деген баға берген тұжырымында айтады. Өзі кеткенмен оны өнегелі ісімен көрсеткен тағылымы өзінен кейін де талай ұрпаққа қызмет ететін адамдарды рухты адам дейміз. Міне, мына кісілердің барлығы рухты адам ретінде бүгін басымызды тағы бір қосып отыр. Осылар арқылы ұлтымыз рухы жаңғырып, еңсесі көтеріліп, бүгінгі тәуелсіздікке жеткеніміздің біз куәсі болып отырмыз. Олай болса, қол бастаған осындай батырларымыз, өз заманының көшбасшылары, қазақ елінің тарихындағы алар орнын тағы да бір айшықтауға бағытталған шараға бәрімізге құтты болсын. Бүгінгі басымызды қосып, үлкен бірнеше күн бойы Қызылорда қаласында, Жезқазған қаласының күндерін өткізіп жатқан осы көрші облыстағы біздің бауырларымызға, әкіміне, ел басшыларына үлкен рахмет айтамыз, ризашылығымызды білдіреміз. Тарихи танымен ұрпақ өседі, ұлттық сана қалыптасады, кешегімізде көрсетілген құрмет келешегіміздің баянды болуына жол ашады. Ел тарихында өзінің жарқын істерімен өшпес із қалдырған Төлегетай бабамыз, Қылышты бабамыз, Кетбұға бабаларымыздың асқақ рухы ел халқымен мәңгі бола бермек. Батырлардың рухы баршамызға жар болсын, аруақ қолдап, Алла қорғап жүрсін барлығыңызды. Үлкен рахмет, еліміз, елбасымыз аман, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын ағайын. Бас, аяқ, қол, ұйықтағанда, адам ұйықтағанда деме аламыз депті. Сөйтіп бәрі айтып жатыр, асқазан асты қорыды, болғанда деме аламын дейді. Бәрі айтады ғой, ұзақтау енді. Жүрек үндемейді дейді. Сол жүректен сұрайтын көрінеді. Өмірге келгеннен бастап, тоқтамай жұмыс жасайсың. Деме алатын кезің бола ма? Болады. Қашан деме аласың? Шын сөз естігенде, жылы сөз естігенде деме аламын депті. Бүгін біз шын айтуға, жылы сөз айтуға келдік қой деп ойлаймын. Біз бір-біріміздің жүрегімізді жылытуға келдік қой деп ойлаймын. Десек те, 21-ші ғасырды білім мен ғылымның ғасыры дейміз. Біздің мемлекетіміздегі білім мен ғылымның деңгейінің төмендеп бара жатқанын біле тұрсақ та, біз мұны мойындаймыз. Ендеше, осы біздің тарихымыз, осы тұлғаларымыз ғылыми айналымға түспесе,
баратын жері қай жерге шейін болады? Ұрпағымыздың бүгінгі санасы қандай екенін білеміз, жасыратын іштегесі жоқ. Біз бірімізге жылы сөз айтып, жақсы сөз айтқанымыз рас қой, бірақ өзіміз отырған жерде бір-біріміздің бетімізге қарап, тұр айтатын әңгімелердің де болатынына мен шығар күндей сенем. Сондықтан тағы бір мәселе. Душанбеге бардым. Аэропортынан түсе берген кезде кешке жақын. Алматының аэропортынан кейін ана бір қараңғы дүние секілді көрінді. Артта қалған секілді. Аэропорттан шықтық, күтіп алатын адамдар. Күтіп алды. Есінің алдына шыға келген кезде жүрегім тоқтақ бола жаздады. Ғажап алтынмен жалатқан Оғыздың ескерткіші тұр. Оғыздың алты баласы, біреуі шаужайынан ұстаған, біреуі қамшын ұстаған, біреуі қылышын суырған алты баласы, алты ұрпағы маңайында жаяу тұр. Еріксіз есі бар адамды есін жинап алуға мәжбүрлейді. Біз қандай ұлы ескерткіштерімізбенен елді сөйтіп өзіміздің еңсемізді көтеріп басқаның сырт көздің еңсесін сүретінде шаруа жасадық деп ойладым сол жерде. Мүмкін бұл жерде бұл айтылатын әңгіме демес шығар. Алайда өз тарихымызды, өз ұлыларымызды мойындау бір басқа, мойындату деген бар бүгінгі ғасырда. Сондықтан Абайды тануымыз үшін Құдай бізге Мұхтарды берді. Тәуба дейміз. Айта берсек, бірақ шаруаларды айтуға болады, бірақ Мұқағали тану үшін Мұқағалидің бауырларын берді. Мұқағали ақынды көзі өткеннен кейін інілері, туған туыстары, ұруластары қандай дәрежеге көтергенін айшымыз сезеді ғой. Біз ше? Біз не істедік? Біз туралы әңгіме көп айтылады. Көп сіңдір дейді. Көп түкірсе көл дейді. Наймандар, ойлаңдар. Рахмет. Біз жиналамыз ау. Зиярат жасаймыз ау. Бірақ оның нәтижесі не? Не істеуіміз керек деген сұрақты осындай басымыз қосылғанда шешенін жеремес па деп ойлаймын да кейде. Мен қателесуім деп деймін ал. Мен қателессем кешірім сұраймын. Біз ұлт болуымыз керек, қазақ болуымыз керек. Бірақ өзіміздің тегімізді білуіміз керек қой. Жет ата болмайынша қыз алыспайтын ел екеніміз рас болатын болса, мен салыстырғалы тұрған жоқпын ешкімді. Бірақ ойымда, көкірегімде талай шаруа бар. Салыстырғысы келетін. Сондықтан бір-біріміздің бетімізге қарап, ас беріп, бір-бірімізге жаңағы жүректі жылтатын жылы сөз айтып қана қою аздық етпей ме деген ойды айтып келіп тұрғанын сезіп тұрсыздар ғой. Ары қаратай, қалай ғылыми айналымға түсіріп, осыдан қорғататын, осыдан жоқ дегенде диплом жұмыс жасататын мәселелерді ойлайтын кез келді ау деп ойлаймын. Соның ары жақ бер жағы бізді болашаққа жетелейді. Сол ғылым, өнер, білім бізді қайда барса да апарады. Болашақта біз қалай болғанда да орнымыздан сол ғылым арқылы қозғаламыз. Ендеше ғылыми айналуға түсуге септігіміз тиіп жатса, жаңағы Оғызды көрген секілді қазақтың осы жерінде болама бір даласында Найман ата тұрса бір аттың басында деп армандаймын. Маңайында Найманның жаңағы осы Төлек атай бастаған Найманның төрт баласы құсап тұрса, анау ескерткіш елді қаймықтырар ма еді деген арман бар. Сондықтан Қожаны да, Қадырғали Жалайырды да, Бәйдібек атаны да қосуға болады. Адайды да бәрін қосуға болады.
Мендікі наймандар туралы айтып отырған әңгіме емес. Осы арқылы ұлтымыз туралы айтылатын әңгіме болса. Мен бөліп әкетейін, сен біз көппіз ғой, біз бөлек болайық деген сөзден аулақпын. Өзімізді өзіміз тану үшін керек қой деген әңгіме айтамыз. Тағы да сол, ойланайық, дей келіп, бәріміз бай, қуатты болайық деп аяқтайын. Рахмет. Өзіміздің шынайы тарихымызды, дәстүрімізді жаңғырту мәселелері бүгінгі күннің өзекті мәселелеріне айналып отыр. Расында, үлкен еменнің тамыры терең болмаса, үлкен дауылға шыдап тұра алмайды. Деп халық даналығы айтқандай, ежелден келе жатқан салт дәстүрімізді, тарихымыздағы ұрлы ұлы жәдігерлерімізді ұрпақ санасына сіңдіру басты мәселе, әрі үлкен жауапкершілікті жүктейтіні анық. Қай кез, қандай заман болмасын, бабаларға көрсетілер құрмет, олардың ұлағатын жадымызды жаңғырту тәрбие мен тәлімнің мәңгілік қайнар көзі. Біз үнемі тарихымыздан жаңаша ой, жағымды жаңалықтар күтетініміз рас. Аруақты бабаларымыздың есімдерін жаңғыртып, кесене, ескерткіштер тұрғызып, имандылыққа да бет бұрдық. Асыл дінімізді қайта оралттық. Өлер азы болмай, тірі байымайды деген қағидаға бекем халық бола тұра, заманның қилы-қилы соқпақтарында адасып, тілімізді асыл дінімізден де қорқатын кездерге тап болғанымызда ақиқат. Алайда соның бәрі артта қалып, әділдік орнап, тәуелсіздігіміздің арқасында бабалар әруағына дұға бағыштап, Аллаға жалбарынып, тәубемізге келе бастадық. Шыққан ата тегімізді, жұртымызды, бабалар салып кеткен зерделі салтымызды, мәдениетімізді қайта саралауға жол аштық. Қазақта тегіңді, руыңды білу, ағайын арасындағы үзілмес бірлік, қаймағы бұзылмаған тектік, тәрбие тәлімі өте мағыналы, әдемі ұтымды тәсілдермен өрнектеліп, ынтымаққа жетелейді. Бұл халқымыздың бұлжымайтын тәртіп қағидасы десе болады. Ата бабаларымызды еске алу, ежелден қалыптасқан қанатты қағида, санаға сіңген өсиет, өнеге мектебі, тіпті ата салтымыз. Сыр бойында, оның ішінде біздің жаңғырған топырағында бірнеше ғасыр өтсе де, бірі найман тайпасының негізін қалаушылардың бірі, Күшілік ханның ұрпағы Төлегетай бабамыз бен Әзірет Әли бабамыздың ұрпағы Саид Бурханиддин Қылыштатаның бір-біріне деген құрметінің белгісі ретінде мазарларда сақталып отыр. Бүгінгі бабаларға ас беру рәсімі өз салтына бекем халық екенімізді тағы бір айқындай түскендей. Іргесі сөгілмеген елдігімізді көрсетіп, бүгінгі бабаларға бағыштаған Құран қабыл болып, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, еліміз, елбасымыз аман болсын. Рахмет. Ардақты ағайын, қадірлі бауырлар, бүгін еліміздің түкпір-түкпірінен көптеген бауырларымыз келіп, үлкен қуаныштың кездесудің үстінде отырмыз. Сөз жоқ, мынау Төлегетай баба, Қылыштата, Кетпіқо бабамыздың енді өз заманының үлкен тұлғасы, қашанда ол кісілер елдің ынтымағын, бірлігін, әділдігін ту өтіп, осы біздерге аманат еткен сияқты. Жаңа айтып атыр ғой, менің енді мынау қысқа қайыр деп, өмірдіректен осында сөйлеген ағайындар айтты, мен оны әрі созбайым. Бір жағы хабарлама ретінде, тас түскен жерін ауыр деп, осы мынау кесене, осы елдің арқасында, бірліктің ынтымақтың арқасында осы бабаларға 2008 жылы біткен, амандық болса келесі жылы 10 болады, 10 жыл болады. Жылда осындай ресми басқосу болып, осы бабаларға зиярат етіп, осы бүгінгідей қанша халық осында құлтыршылықтың дізгін тастап келіп зиярат етеді. Шындығында бұл мына біздерге болашақ, келешек жас ұрпаққа
өнеге деп айтсақ артық болмайды. Бірақ енді мынау тас түскен жерін ауыр дейді. Осы ғимаратқа көп деген азаматтардың еңбегі бар. Оның бір сыпырасы дүниеден озып кетті. Иә, көбі осында. Мен оның атын түстеп айтқым жоқ дегенменен, осы бүгінгі астың мынау Ұлытау Жезқазған өңірінен келіп атқан ағайындардың, азаматтардың үлкен бір іс-шарасы өтіп жатыр. Осы бір апта болды. Осы сыр елінің көңілінен шығып, елдің ризашылығына бөленіп жатыр. Филармония.